Саламатсыздар ма, достар? Сіздермен бірге бүгін Расул KZ. Бүгін біз тегін интернет қалай істеу керектігін үйретеміз. Бұған сенбесеңіздер, істеп қараңыздар. Ол үшін бізге /Dance деген программа қажет. Ол Play Marketте бар. Кіріңіздер. Ол үшін бізге ең бірінші бізге өстіп беріледі. Ең біріншісіне Free Internet деп жазасыз. Мына екіншісіне өзінің паролі бар, үшіншісіне өзіңіз білесіз, өзіңіз қалайсыз. Мысалы, мен Германия қойғым келеді. Төртіншісіне мынандай пароль жазасыз. Дәл осы парольді жазасыз, және де бесіншісіне мынаны қоясыз. Үшіншісін мынаған 1000-ды қоясыз, мынаған 80-ді қоясыз. Сосын Connect дегенді басамыз. Ол үшін мобильный дальнийді қосуымыз қажет. Істеліп жатыр. Міне істелді. Байқаңыздар, қараңыздар. Қош, сау болыңыздар.